Так, изумрудный директор. Директорда компанияның бірінші обязаловкасы, міндеттемесі 70 балл. Активация сіздікі, личный өзіңіздің товарооборотыңыз 70 балл болу керек. Личный объем. И командалық товарооборот 3500-ден жоғары. Енді бұл жерде, изумрудный директорда, сіздің веткаңызда сіз екі үш веткамен қатқамайсыз ғой. Вот, кім біледі, әркімде әрқандай да. Бірақ компанияның обязаловкасы бойынша бірінші линия, екінші линия, үшінші линияда сізде төрт директор шығу керек. Мына бір директор шықты, екінші директор, үшінші директор и мына жерде төртінші директор. Без разницы, қай директор қай линиядан шығады, бәрібір. Үш линиядан төрт директор шығарсаңыз болады. Или болмаса веткамен шықты ма, или болмаса линиямен шықты ма, несі жоқ, ешқандай айырмашылығы жоқ та. Енді бірінші линиядан сіз 10% аласыз, екінші линиядан 8% аласыз да. Мынау екінші линиямыз. Одан кейін үшінші линияда біз 5% аламыз, төртінші линияда тағы да 5% аламыз. Көрдіңіздер, қосылып жатыр: біреу, екеу, үшеу, төртеу, мына жақта бесеу, алтау. Енді бұл жерде пока бесінші, төртінші линияға дейін аламыз, бесінші линияда пока алты, а 0%. Осылай, осылай уже сіздің товарооборотыңыз да, командаңыз да өсе береді ғой. Вот, бұл жерде әркім өзінің интересі бойынша. Мысалға, мен Айман ханым үшін келген жоқ, мен өзім үшін келдім да. Вот, әркім солай жұмыс жасайды, бірақ команда бойынша.